Айын эфирде сара сөз бүгінгі қонағымыз актер, мәдениет қайраткері, құрмет орденінің ерен еңбегі үшін төсбелгісінің иегері Бейбіт Шәнім. Қош келдіңіз. Рахмет. Сіз мынау жуырда асқаралы 60 жасқа толдыңыз. Мерейтойыңыз құтты болсын. 60 деген биіктен төменге қарағанда не көресіз? Артқа қарай көз салып қарайтын болсаң, біраз дүниелерді атқарған сияқты болып көрінесің. Бірақ соның өзінде де әлі де бірдеме жетіспейтін сияқты ма, сондай болып тұрады. Қатарын сиреп бара жатқан сияқты болып көрінеді де. Бұрын енді мына алдымызда жүрген үлкен ағаларымызға қарап өзімізді жас санап жүретін болсақ, қазір енді осы театрдың ішіндегі жаңа үлкені, ақсақалы сияқты болып қалдықты. 60 деген тал түс деп айтуға болатын шығар. Енді бейтіп қорайтын болсам, әлі де 59-дағы сияқтымын, бірақ 60 деп енді 61-ге қарай қадам басып жатырмыз. Ортамыздағы біраз ағаларымыз қазір жоқ. Ол кісілер барда, о аға сіз ғой, осы ортамыздағы үлкенісіз, жаңағы бір отырыс бірдеме болып қалып жатса, бата беріңіз деп жаңағы сол кісілерді салып қоятынбыз. Қазір жастар біздерге қарайды мысалы. Сол енді дейтін, артыңа жоғарыдан қарайтын болсаң, сондай бір жүгі бар, иә, жауапкершілігі бар дүние екен. Жақсы, енді аға, мынау сіз Бейбіт Шәнім деп айтса, құрмына көрерменнің, театр сүйер көрерменнің көз алдына Король Лир, Бұхар Жырау, Естай, Бекежан сияқты сом тұлғалар елестейді деп ойлаймын, өйткені дәл осы сом тұлғаларды сахналаған сізсіз. Тіпті мынау Король Лирді ойнаған кезде, бұл енді моноспектакль жаңағы жалына қол тигізбейтін тарпаң жанр деп жатады, иә, ауыр жанр деп жатады. Сол Король Лирді ойнадыңыз. Тіпті бұл туындыны қазақшалаған Әбіш Кекілбаевтың өзі жоғары баға берген екен. Тіпті Әзірбайжан Мамбетов сізді Әнуар Молдабековке ұқсатып осы рөлде кейінгі жылдары көрген спектакльдерімнің ішіндегі ойлы спектакль, ойлы актер осы болды деп сізге жоғары баға берген екен. Бұл корольдерді ойнау сізге қаншалықты қиын болды, немесе оңай болды ма? Жалпы рөлге қалай дайындаласыз? Енді талай спектакльдер қойылды ғой жаңағы дейтін. Күзеуде спектакль қойды, одан кейін жаңағы Заман ақыр дейтін спектакль қойылды. О, Заман ақырды ойнағанда мен 29 жаста екенмін. Ол мезгілде 64 жастағы шалдың рөлі. Енді оны шалды қалай ойнау керек, оның жүріс тұрысы, сөйлеуі, манерасы, көзқарасы қалай болады. Олардың бәрін мысалға мынау енді рөлге дайындалғанда көшеде жүрсең, транспорттың, автобустың или трамвайдың біреуінің арасында келе жатқаныңда үлкен кісілерді қарап отырасың, олардың сөйлеген сөздерін. Сосын мына енді жаңағы үлкен кісілермен араласасың, той домалаққа барасың, үлкен кісілерді қарап отырасың, олардың жүрген жүрістері, сөйлеуі, жаңағы солардың бәрін зерттеп алып келіп, ішіндегі керекті дүниелерді рөлге алып келесің. Сондаймен басталады енді. Дәл осы сөзді осыдан 20 жыл бұрын мен бірінші курс оқимын, студенттермен кездескенде айтқан болатынсыз. Мен рөлге дайындалғанда осылай автобуста келе жатып, трамвайда келе жатып, адамдарға қарап, көздеріне қараймын деп айтқан болатынсыз. Актерлардың бәрінің жаңағы дейтін мынау, ол зерттеу керек, рөлін зерттеу керек. Қай уақытта болып жатқан дүние, қай ортада, жаңағы солардың бәрін зерттеп, содан кейін барып жаңағы сахнаға шығасың. Сахнаға шыққаннан кейін сенің жүріс тұрысың, мизансцена дейді, құрылатын. Мысалға бір сөзді өшірді отырып айтатын болсаң, екіншінде жаңағы оның бір қызу қандылық жаңағы әрекетін көрсететін мезгілде орнынан тұрып басқа жерге кетіп қалуы, олардың бәрін енді режиссер былай жалпылама спектакльді көріп, соған дейтін бағыттап жаңағы нелерін қойылады. Мына Король Лир бұл 2000-ші жылы бастадық біздер. Сосын арасында спектакльдер жүріп жатты. Оған жаңағы Қазақстанның еңбек сіңірген әртісі Мұхтархан ағамыз екеуімізді салды. Одан кейін сол
Muhtar Khan ağanın endi o kişi deyitin deneli jañağı sahnada bir jana faktura da kerek. Senin bet alpetin jañağı dene bitimin ol da bir jana rol oynaydı. Sodan keyin jañ mağan bergende men oyladım menin karolde şıkpaytın şıgar. Sosın tağı biraz adamdardın aytkanı var mümkün o şıkpayt degen siyaqta qalıp endi. Biraq rejissör sol mağan küş saldı. Sodan 2001 yılı 19 fevralda premierası boldı ol spektaklde. Oğan endi Astanadan Qalı Qaharmanı KSRO Qalıq Artisi Azerbaycan ağamız şakırdı. Sonda endi jaña Azerbaycan ağamızın özü aytatın görünedi. Qanşama Qalıq Artisin, qanşama Qazaqstanın Qalıq Artisin, eñbek siñirgen artistlerdi o kişi Әуезов театрында тәрбиелеп шығарды. Сонда менің арманым ғой корольдерді қою. Бірақ мен актер таппадым деп айтады. Мен соған әлі күнге дейін таң қаламын да. Сол Ерсайын ағаның көрегендігі шығар. Корольдерді берді, Бұқар жырауды берді. Сіз мына Абылай ханның ақырғы күндері деген спектакльде Бұқар жыраудың рөлін сомдадыңыз. Бұл Бұқар жырау біз үшін, біздің қазақ тарихы үшін үлкен рөл атқарған, көмекей әулие атанған, жеті ханға ақылшы болған тұлға. Бұл рөлді сомдау сізге қалай болды және қалай дайындалдыңыз дәл осы рөлді алып шығу үшін? Соңғы күні қалып жатқан адамды жаңа мысалы сөйлету керек. Бұның арманы не? Абылайдың арманы қандай? Соны айтқызу керек те Абылайға. Сондықтан жаңа отырып алып, ойнап күліп отырып, кейбір жерін жаңа кекетіп отырып ана Абылайды. Кейбір рөлдерде сөз ойнайды. Ол кісінің сөзі мірдің оғындай. Иә, мірдің оғындай сол сөзді айта білу керек. Мысалы, өзіңдікі сияқты. Ана партнерыңа сенің дейтін жаңа көзқарасың қандай? Неге олай айтып отырсын? Бір жерінде айтатын бар, өзің қонған Көкшетау кәпір қала салып ойла дейді. Ей, сол ойла, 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 ойла деген сөзбенен жаңағы мынандай ақ өлеңмен жазылған дүние айтылу керек. А соны біреуінде ойла, біреуінде ойла, жаңағы бұйрық ретінде жаңағы дауыстың екпінменен жеткізіп отыру керек. Сондайларды енді жаңағы және сіздің Бұқар жырауды ойнағанда және корольдерді ойнағанда менің бір көрген деталім сіздің көзіңіз сахнадан от шашып тұрады. Және бір өте қатал адамның келбетін көрген сияқты боламыз осы екі рөлде. Енді ол рөліңнің өзі характері со жағына келгеннен кейін оған сондай жаңағы образ жаңағы дейтін іздену керек. Онсыз ол қатал рөлдерді мәймөңкіреп жаңағы бүйтіп нетіп тұратын болсаң ол халық сенбейді. Бәрі осы көзқарасты іздейсіз ба сонда сіз? Енді ол мезгілде енді мысалы айнаға қарап тұрып іздейсіз ба? Жоқ, айнаға қарап тұрып мен енді іздеп көрген емеспін. Бірақ бір қараған мезгілде мысалға бүйтіп шатынап қарайтын болсаң жаңағы бір жерінде ойға кетесің, ойлайсың, жаңағы мұңданасың. Оның бәрін жаңағы мысалға сахна айна. Сахна айна. Мысалы біз айнаға қараймыз да өзімізді көреміз ғой. Ал отырған біздің көрермендер сахнада болып жатқан дүниені өздерін көреді. Өздерін. Мысалы талай спектакльдер болып жатыр ғой. Комедиясы болып жатады жаңағы дейтін. Трагедия болып жатады, драма болып жатады. Онда адам өзінің басынан өткен дүниені ана жерден көреді. Ғалым Жайлыбай ағамыз айтқандай, Бұқары болмаған қоғамның Абылайы да болмайды деген. Сіздің ойыңызша, бүгінгі біздің қоғамда Бұқар жырау бар ма? Бүгінгі қоғамның Бұқарлары қазір мен көрмеймін. Кезінде осы біз егемендік алғаннан кейін жаңа біраз ағаларымыз болған. Шырқырап тұрып шындықты айтқан кездері болды. Шерхан Мұртаза, Мұхтар Шаханов осы шырылдап тұрып жаңағы дейтін айтып жатыр. Анау 86 жылғы жағдайдан кейін
кезинде Шымбулат дейтин акын болду мына Жезказган облусунда. Сонун шындык туралы толгоо бар. Сонун мезгилде о кисир жаңагы дейтин мына тилиңден айырылсаң эртеңгі күн не боласың деп толгоо менен жырлаган кездер болду. Жана өзүңүз айтып өттүңүз 90 окуясы жайлы. Дал осы 86 жылғы елге азаттық сұраған ұл-қыздардың ортасында да өзіңіз болған екесіз, 90 оқиғасына қатысқан азаматтың бірісіз. Сол кезеңді еске алсаңыз. Енді о мезгілде біз студенттеріміз соншалықты жаңағы мына үкіметке қарсы шығып, біреудің басын жарып бірден істейді деген ойымызда болған жоқ. Біздің ойымыз, мақсатымыз елімізді басқарып отырған азаматымыз 17 минуттың ішінде жиналыс жасап, орнынан алып тастап, орнына басқа адамды әкеліп қойғандық. Ол мезгілде бейбіт шеруге шыққан халықты басып, жаншып, солдаттар әкеліп, жан-жағын қоршап, ешкімді ешқайда шығармай, бір мезгілде әкеліп пожарный өрт сөндіру машинасымен әкеліп, суық суды құйып, соның ортасында бәрін көзімізбен көрдік. Төрт қатар жаңағы мынау милицияларды қойып қойды. Оның ар жағында тағы екі-үш қатар шит, дубинка, каска деген солдаттар тұрды. Сол мирный тұрған, бейбіт тұрған шеруді. Бірақ енді оның арасында мысалға мынау арандатушылар солардың ықпалына ілесіп кеткендер болды. Ілесіп кеткенде де мысалға біздер тұрдық, біреулер тұрады да, енді алаң дейтін үлкен ғой, мына алдында тұрады да айқайды салады, алға қарай жүріңдер, жаңағы басамыз, құртамыз, жаншимыз анау мынау дегендей. Ана жақта тұрған адамдар естіп жатқан жоқ, оны не айтып жатқан, қасында тұрған біз ғана естиміз. А бірақ енді аналарға қайырлы бірдеме айту үшін талпаның ішінде тұрып, топтың арасында тұрғаннан кейін сенің даусың бәрібір жетпейді оларға. Ана топ келеді де ығыстырып, лекпенен итерген мезгілде жаңағы қысылып, жаншылып, қыз балдарымыз әсіресе талып қалып жатқан кездері болды. Олардың бәрін жаңағы мысалға көтеріп алып ана жаққа жібересің, беттерін қармен жуып-жуып алады да қайтадан алға ұмтылады бар ғой. Сол мезгілде сондай біздің қазақтың қыздарын өжеттігін, батырлығын сол мезгілдерде көргенбіз. Сіз ол кезде нешінші курстасыз? Мен онда театральный институтта үшінші курста оқып жүрдім. Содан кейін сол енді тұрғанбыз бір мезгілде солдаттарды қоя берді ұрып соғу үшін. Сол мезгілде келіп ұрды. Әйтеуір бір қыз баланы құтқарғаным бар, анандай жерде тұр екен, мынандай жерде үстінде қызыл курткасы бар, сол қызыл курткадан ғана жаңағы дейтін есімде қалып қойды. Жап жас қыз, 17-18 жаста ма, құдай білсін, жап жас тұр, екі қолын қалтасына салып алған, ешқандай ойында ештеңе жоқ. Барып ұстадында сүйреп, былай қарай толпаның ішіне қарай жүгірдік. Сол мезде келе жатқан солдаттар жаңағы дейтін ұрған, ұрып, құлатып, осындай жерде тұрған адамды құтқара алмайсың. Қасында тұрған адамды ұстап алды ма, құтқара алмайсың, алып кетеді. Ана жерде дейтін не тұр, будка машина тұр, жан жағын солдаттар итпенен қоршап тұр. Апарып көз алдында қардың үстіне отырғызып қойып, тиеп-тиеп алып кетті. Оны өз көзімізбен көргенбіз. Осындай жағдайлар болды. Сол мезгілде ұрғанда осы бастан таяқ жедік. Қап-қараңғы болып ештеңе көрінбей қалды. Содан кейін барып сол жаңағы су шашуы, нетуі бәрі басталды ғой. Енді жаңағыдай арандатушылық болып, жаңағы халық ашынып кеткеннен кейін ол жасыратын жоқ, саған да жан керек. Ана қарама қарсы тұрған үйлердің жақтауындағы мұрамырларды, мынандай нелерді жұлып-жұлып алып жерге сындырып, мысалға келе жатқан солдаттарды аяқтан төменгі жақтан тас кесекпенен ұрып отырғызып тастаған. Алды былайынан жауып алды, үстіндейтін түгелімен шитпен жауып тастаған. Сосын бір мезде артқа қарай кетті, содан кейін барып су шашу басталды. Сосын ары қарай тергеу кетті. Сіз алдыңыз ба тергеуге? Біз жеті ай тергеуде жүрдік.
17-сі күні, 16-сі күні мысалға жаңағыдай ұйымдастырып, біздің театральный институттың 5 жігіті, оның ішінде Құрманғазы Айтмұрзаев бар, Бақытбек Иманқожаев, Сұпқан Сейтінбеков, содан кейін тағы художниктердің 2 жігіт. Сосын Аманбай Кәнетов дейтін. Ол да театральный институттың бір художник, 5-еуі. Кешкісін сол жаңа әрбір институттарға барып, осылай шығамыз деп. Осы 5-еуінің соты біткенше, енді одан басқа да балдар мысаға дейтін ұсталып, басқа институттың балдары ұсталып жатып, сені алып барады, мына жігітті көрдің бе мысаға деген сияқты, әлгі беттестіруге апарып жатады. Бұл көрмеген адамын көрмедім дейсің. Қасындағы жүрген жігіттер, сен неге олармен бірге, мысаға Бақытбек пен мен бір комнатада тұрдық. Мен, Бақытбек, Доскен, Сейдуал деген жігіт. Біз төртеуміз бір театральный институтта, актерлік комедияда бір бөлмеде тұрдық төртеуміз. Оны білмей қалдым. Мысалы Бақытбектің кеткенін білмей қалдым да мен. Тергеудің кезінде жаңағылардың бәрі сұрақтары қойылады, анаусы неге кетті, соның бәрі деді солай. Оқудан шығып қалудың қаупі болды. Ондайлар да болды. Ол мезгілде енді кішкене жаңағы институттың үлкен профессор ағаларымыз қорғап алып қалған балдар болды. Біздің мысалға алаңға шыққандағы бүткіл іс қимылымыздың бәрін қалай түсіргенін білмеймін. Фотомызға дейін жаңағы бәрі сонда көз алдарында. Мынандай бір үлкен фотоны, үш жігіттің фотосын алдыма тастай салып, бірінші күн тергеу басталғанда. Мен, сосын Талдықорған театрында істейді, Сағындық Жұмаділов дейтін жігіт бар, сосын өзімізде болған Дінмұхаммед Ябай. Осы үшеуіміздің көшеде келе жатқанымыз, бір бірімізді қолтықтап алғанымыз, өйтіп келе жатырмыз. Өлең айтып келе жатырмыз. Енді ол мезгілде менің Қазақстан көшеде жүріп келе жатып, бүткіл талпа айтып келе жатыр. Соның ішінде сендер үшеуің бері қараңдар, біз сендер фотоға түсіреміз қазір деген сияқты. Үшеуіміздің басымыз былай бұрылған, аузымыз ашық жаңағы дейді. Мынандай жерден түсіріп алып, апаны, мынау ғой. Енді Доскен екеумізді ұстап отыр ғой жаңа. Бірінші күн тексеріп, 19-шы желтоқсанда ұстады. Кім болсын, мынау мен, мына жігіт. Ортада айтпаймыз өзімізше, соны таппайтын адам десе. Білмей әйтеуір сол талпаның ішінде жүрген бір қазақтың балалары ғой деп қоямыз өзімізше. Онда тауып алдық театральный институтқа екен. Болған жағдайды айттық. Соныменен солай 7 ай жүрдік. Бақытбек, Құрманғазы, Сұпқан үшеуіне 4 жылдан берді. Аманбайға Оқсыловыны бер, 4 жыл, сөзін ақудожникке. Негіз енді осы оқиғаның басы қасында болған, осындай езгіні, осындай қаты кезікті көзіңізбен көрген, сіз қалай ойлайсыз, бұл оқиғаның саяси бағасы берілді ма? Әлі берілген жоқ. Ол мына біздің егемендік елі алуымыздың бастамасы деп білемін. Жаңа айтып өттік, көптеген басты рөлдерді, ұлы тұлғаларды сомдадыңыз. Бірақ өзіңіз бас тартқан рөлдер болды ма? Ойнағыңыз келмеген? Білмеймін, осы рөлден бас тартып көрмеппін бар. Білмеймін, әйтеуір режиссер береді. Сіз орындайсыз? Мен орындаймын. Оның ішінде енді мүмкін дұрыс шықпай қалып жатқандар да бар шығар. Ол бәрі осы дейтін керемет идеалі болып шығып. Қанша дегенменен болмайды. Бірақ тырысасың. Болмай жатқан жерлерде болады, оны өзің де сезесің. Іштей сезесің, әттең ай. А бірақ келесі бір ойнағаныңда оны болдырмауға, жаңағы сөз жерін халыққа кәдімгідей жеткізуге тырысу керек. Енді сіздің бойыңыздағы өнер бұл тектен текке келмеген, ар жағында текте бар дүние шығар деп ойлаймын. Өзіңіздің әке шешеңіз, өскен ортаңыз туралы айтсаңыз, және сіз мына батыс жақтың негізісіз, иә? Иә. Мен Орал облысының Қаратөбе деген ауданы бар, соның бір совхозының отделениесінің баласымын. Әкем өмір бойы мал баққан, қойшы болды, шопан болды. Өзім жаңағы школ интернатта
birinci kastan 13 kastan deyin sonra şkola internatta gana şatıp okudum. Biz jas kezimizde, kişkentay bala kezimizde televizor bizlerde bolgan jok aulda. Endi ауылдың бір адамдары болады, баян тартады, домбыра тартады. Сол біздің бір тәрбиешіміз домбыра тартады. Енді ауылдың жігіті ғой. Содан кейін жаңағы домбыра үйретеді. Бір балаға домбыра үйретті. Содан жаңа домбыраға домбыра тартуға қысығасын. Анау жалғыз өзі тартады, домбырасын ешкімге бермейді. Енді жоқ нәрсеге адам өзі бір құмар болып тұрады. Ана көріп тұрсың, бірақ ете алмайсың. Бермегеннен кейін соған деген ынтызарың артып тұрады да. Сол ана бала тартады-тартады да өзі сосын ойынға шығып кеткенде ананы аңдып жүретін. Аңдып жүреміз де, ана ойынға шығып кеткенімізде жүгіріп келіп, домбыраны аласың да, деп отырып алып, бүйтіп бір қолмен шертіп, мысалы домбыраны үйренді. Анам өлең жақсы айтады. Өлең айтқанда осы мына Бибігүл апамыздың, Роза Бағланова апамыздың айтқан әндерін жатқа біледі. Халық әндерін сол жаңағы өзі дейтін мысалға сүт айыратын машина болады, қол машина дейді. Сонымен отырады да жаңағы дейтін өлеңін айтып отырады. Сонда біздің кішкентай бала қасында отырасың, кейде ұйықтап қаласың, соларды естіп өстім енді. Сосын радиосы болды бір, соны қойып қояды да әрқашанда сол Шалқар радиосынан жаңағы музыка тыңдап отыратын кезінде. Солардың айтқан әндерін тыңдап өстік. Оқуға түсіп кеттік қой 79 жылы 10 сыныпты бітіргеннен кейін. Солай басталды енді өмір жол дейтін. Одан мен сол 79 жылы Абай опера балет театрының жанында 2 жылдық вокалдық хор студиясы дейді. Сода оқыдым. Соны оқып, 2 жыл оқып бітіргеннен кейін сол оперный театрға, хорға жұмысқа алды. Біздің курстан сол студияны бітіретін 5 жігіт алып қалды. Сол бесеуміз жұмыс істедік. Сосын сол күзінде мен армияға кеттім, әскер қатарына. Содан келгеннен кейін театральныйға 83-те келдім, 84-тің жазында театральныйға. Біраз есейіп барып театральныйға. Иә, енді 22 жасында барып түстім. 5 жыл оқыдық, ол мезгілде актер біздің мамандық 5 жыл оқитын. Иә, одан кейін келіп міне біздің өнердің қара шаңырағы қазақ драма музыкалық драма театрының іргетасын қаладыңыздар. Жалпы өзіңіздің келіме барсам деген ой болған жоқ па? Және сағынбайсыз ба еліңізді? Жоқ, ел ол адамның туып өскен жері ол әрқашанда ұмытылмайды. Ыстық болады. Мына Кереку жеріне қазір енді біз осы жердің адамы сияқты болып кеттік. Неге десеңіз, 30 жылдан асып кетті осы жақта тұрып жатқаным. Барып тұрасыз ба ауылға? Жоқ, барып тұрамын онымен дейтін. Елге барамын. Құрдастарым бар, жаңа класстастарым, сыныптастарым жаңа. Қазір де хабарласып тұрамыз. Қазір енді осы жаңа басында айттым, бізден келген жігіттердің көбі кетті. Бұнда мен Жұмахан бұрынғы ең осы театр басталғаннан келе жатқан екеуміз ғана қалдық. Ақсақалы екеуміз Жұмаханда мен енді 60-қа келеді. Одан кейінгі сол жаңағы Талжыбек апаларың, Дина апаларың, Гүлжанат, Қарлығаш, Бахаргүл, ол Бахаргүл ол ең бірінші келген Құрманғазы екеуі. Олардың орны бөлек болды. Осы қалғандары жастар. Жастар жыл сайын келеді. Анау 2002-2003 жылдардан бастап біздерге келіп кеткен жастардың өзі бір театрдың құрамы. Көрдіңіз бе? Өнерлі жастар келіп, қызмет атқарып, тағы да бүйтіп келе жатқанда біреу кетіп қалса,
koyulup жатқан қойылымын. Не, үзіліп қалады. Мен ағалап кетіп қалады. Оның орнына актер саласын, талантты, бірақ ана бұрынғы ойнаған актер ол бөлекте, мынау келіп кіреді жастарды. Вот дейді біздерде. Вотқа кіргізеді жаңа. Жедел түрде сол рөлге салу. А, ол бір жағынан келеді қойылымның көркемдік жағы. Қанша дегенменен бір кішкене ақсайтын дейді. Негізі режиссерлыққа қадам басу ойыңызда жоқ па? Жоқ, енді режиссер оны дегенмен осы саланы қыр-сырын әбден меңгерген. Жоқ, білемін ғой, мен бір-екі спектакль қойдым бұл театрда. Қара көзділікті келіншек дейтін. Бір спектакль қойдым, өзі төрт ақ адам ойнайды. Содан кейін Аршын Маллан спектаклін қайтадан жаңартып, басынан әкетіп, халыққа ұсынды. Дегенмен де театрда сіздер сияқты сол басында 90-шы жылы келген театрдың алғаш іргетасын қалаған актерлар сияқты тұрақты түрде табандап осы театрға қызмет еткен буын болған жоқ, иә, одан кейін. Буын болған жоқ. Келеді. Енді неге байланысты? Материалдық тұрғыда байланысты. Ол жаңағы мынау баспана. Жастар қалғысы келеді. Бірақ оларда тұратын баспана жоқ. Енді өз үйім өлең төсегім дегендей, жаңа келгеніңде өз үйің болатын болса, не десің ғой? А, оларды общежитиеде жаңағы дейтін бір үш бөлмелі квартираны снимать етеді де сол жерге дейтін бір бөлмесіне ұлдар, бір бөлмесіне қыздар, тағы бір бөлмесіне сөйтіп бәрін бір жерге опыр-топыр қылып қояды. Қанша дегенменен әр адам өзінше жаңағы дейтін бір кішкене еркіндік демалу деген сияқты сезгісі келеді ғой. А, мына жерде мысалға дейтін бір бөлмеде қыздар тұр, екінші бөлмеде ұлдар тұр, одан дейтін қандай еркіндік болады мысалға? Ол да болмайды. Соныменен кетіп қалады басшымыз, мына Арман Темірбек. Ол барып біздерге осындай осындай жағдайымыз осындай деп жаңа дейтін театрдың жағдайын айтқан екен. Депутаттар, әкімнің орынбасары, мәжіліс төрағасы бәрі келіп біздің жағдаймен танысты. Енді айтқан дүниелері олар қолымыздан келгенше көмек жасаймыз. Біздерге енді жаңағы осы баспана келіп жатқан жастарға. Баспана болатын болса, онда тұрақтылық болады. Тұрақтылық болады. Ол мезгілде қойылып жатқан қойылымында ғұмыры ұзақ, ғұмыры ұзақ болады. Сіздің жарыңыз Дина апайымызда, Құспан, Дина Құспан апайымызда актриса. Бірге қызмет етіп жатсыздар, иә, бір театрда қанша жылдан бері. Жалпы екі өнер адамының бір отбасында тоғысуы оңай ма, қиын ба? Жоқ, ол бір жағынан жақсы дүние негізі дейтін. Бірің жетіспей жатқан жеріңді бірің көріп, айтып жүресің. Мен сахнада ойнап жатсам, мына жағынан залда отырып, кейде көріп отырады да. Сырт көзге сенің істеп жатқан дүниенің бәрі көрініп тұрады. А сен сахнада осы керемет қылып қатырып жасап жатырмын дейсің. Ол дұрыс істеп жатпаған шығарсың. Сондайды сыртынан қарап отырып отырған мезгілде үйге барғанымыз. Ана жерінде дейтін былайлау болып кетті, мынау былай болып кетті деп бір бірімізге мысалға дейтін. Жер жетіспей жатады. Соны сын емес. Сол жерінде басқаша көрсең, жұмсақтау сөйлеу керек. Кәсіби кеңес бір бірімізге. Иә, ол жаңа бірімізбен біріміз жаңағы дейтін нетіп отырамыз, ақылдасып айтып отырамыз. Жақсы, рахмет. Бүгін біздің хабарымызға келіп, тұшымды, мағыналы, мәнді әңгіме айтқаныңызға өнеріңіз өрлей берсін. Құрметті көрермен, амандықта жүздесейік.